Баршаңызға қайырлы күн. Қант диабетімен ауыратын адамдар қандағы глюкоза деңгейін тұрақты ұстап отыру үшін дұрыс тамақтану керек. Ол көкөністерге, жемістерге, ақуыздарға бай диета. Қарақұмықта омега-6 көп, қанықпаған май қышқылы бар. Көптеген басқа дәнді дақылдарға қарағанда қарақұмық құрамында глютен болмайды. Құрамында антиоксиданттар көп мөлшерде кездеседі. Таңғы асқа қарақұмық кашасын дайындайтын боламыз. Ол үшін 2 стакан су құйып, оны қайнатып аламыз. Суымыз қайнағаннан кейін, оның үстіне 1 стакан қарақұмықты қосып, ақырын отта 20 минут пісіретін боламыз. Дәміне қарай тұз қосамыз. Кашамыз піскеннен кейін бетін жауып жей берсек болады. Қарақұмықтың құрамында антиоксиданттар қан тамырларын тазартады және ангиопатияның дамуын тежейді. Қант диабетімен ауыратын адамдар калориясы аз тамақтану қажет. Аптасына тек 2 рет қарақұмық кашасын ішуге болады. Жеуге ұсынылмайтын тағамдар күріш пен басқа крахмалды тағамды тұтынуды азайтуымыз қажет. Оларға макарон өнімдері, кеспе, крахмалды көкөністер, картоп, сәбіз, жүгері жатады. Қарақұмықтың құрамында диабетпен ауыратындарға тағайындалатын В тобының 6 дәрумені бар. Олар тиамин, рибофлавин, холин, пантоген, пиридоксин, фолий қышқылы. Қарақұмықтың бір порциясы 200 граммнан аспау қажет. Біздің таңғы асымыз дайын болды. Сіздерге ас болсын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.